Өткен сенбіден бері Бұқараның назары Шымкентте. Қоғамдық көлік жол жиегінде бейғам тұрған 6 адамды басып өткен. Жан түршігерлік оқиғадан 3 жан сол жерде тіл тартпай кетсе, тағы екеуі ауруханада жатып қайтыс болды. Қазір дәрігерлер бір науқастың өмірі үшін арпалысып жатыр. Біздің елде трагедиядан соң тәртіп орнап, жауаптылар жұлқына жұмыс істеп кетеді емес пе? Осы жайттан соң шаһардағы автобус жүргізушілері бәрі шұғыл тексерістен өтіп жатқан көрінеді. Қайғылы оқиғаның жай жапсары келесі сюжетте. Жан түршігерлік оқиғада қоғамдық көлік анау жоғары жақта тұрған, кейін төмен қарай құлдилаған автобус жолдың бел ортасына келгенде қарсы бетке шығып кеткен. Қоғамдық көлік келген бойда жаяу жүргіншілер жолағынан өтейін деп тұрған адамдарды қағып тіпті басып өтіп бірақ тоқтаған. Хапақ-сапақ уақытта болған оқиға дүйім елді дүрсілкіндірді. Анықталғандай автобустың ішінде жүргізуші болмаған. Ол аялдамада ауыр көлікті тастап кеткен. Туалетке барып келсем бола ма деп есігін сырттан құлыптаған автобустың. Бірақ ручной тормоз болады автобустың. Автобусты өшірмей ручной тормозға қойған нақты не қылмай убедиться етпей автобустан түсіп кеткен. Біз автобустың ішіндегі видео бейнелерді көрдік. Автобус сол жерде бір шамасымен бір 30-40 секундтай қозғалмай тұрған. Бірақ белгісіз себептерден автобус 30-40 секунд шамасынан кейін жайлап астыға қарай дөңгелеп түсе бастады. Яғни водитель шығып кетті. Иә, водитель кетті. Қараңыз, ол ручной тормозды қойған ба, қоймаған? Қаза болған 5 адамның 3-і оқиға болған төңіректегі сауда орталығында сатушы болып істепті. Кешке жұмыстан шығып, үйлеріне бет алып бара жатқан жерлеріне мәңгілік мекеніне аттанып кетті. Күні кеше жер қойнына тапсырылған марқұмдардың бірінің артында 5 баласы қалса, енді бірі мүгедек анасын тастап бақилық болды. Жұмыс орындағы әріптестері қазіргі уақытта қор ашып, қаза болғандардың жақындарына қаржы жинап жатыр екен. Айза деген әпкеміз сатушы болып істейтін, артында 5 бала шағасы қалды. Айзада деп айтамыз, ол қыздың инвалид мамасы бар, сол кісінің жалғыз асыраушысы сол қыз еді. Енді мамасы өзі жалғыз қалды, ол да жалдамалы пәтерде осы қалада тұратын. Жолаушы тасымалына жауапты компания өкілдері барлық жағынан көмек көрсетеміз деп ақталған болатын. Бірақ қан жылап отырған отбасыларға жауаптылардың бірде біреуі келіп төбесін көрсетпегеніне ызалы. Ал ауруханада жатқан 18 жасар қыздың жағдайы тұрақталып келеді. Келген кезде ауыр халде жеткізілген науқасқа барлық ем шаралар жасалып жатыр дейді ақ халаттылар. Обследование барысында бас миының шағай қалуы, кеудесінің ауырсынып қалғаны және қолы мен аяқтарының сақиналары белгілі болды. Қазіргі науқастың жағдайы орташа деңгейде болып саналады. Қоғамдық көлікті тастап кеткен 49 жастағы жүргізуші бірден уақытша ұстау изоляторына қамалған. Ол тасымалдаушы компанияға былтыр 42 айында жұмысқа орналасыпты. Қазіргі таңда сот медициналық сараптама және автобустың техникалық жағдайын анықтау шаралары жүргізіліп жатыр екен. Және бізбен Шымкент қалалық әкімшілікке Шымкент бус фирмасының жолаушылар тасымалдау лицензиясын айыру туралы ұсыныс жолданды. Ал лицензиядан айыру ұсынысының нақты мерзімі бір айдың көлемінде белгілі болады. Әзірге қылмыстық кодексің көлік құралдарын басқаратын адамдардың жол жүрісі немесе көлік құралдарын пайдалану қағидаларын бұзу бабы бойынша тергеу жүргізіліп жатыр. Ғалымжан Кенжебек, Батыр Оразбек, Еуразия бірінші арнасы, Шымкенттен.